жылқысын байлап соғымын сайлап қазысын майлап қамбасын жайлап алған қазекем қыс бітпей ақ бір атты жеп қояды күн суыс адамның асқа тәбет екесе ашылатын аян ғой бірақ біздің боранда үйден шықпай тамақты өкіртетіміз дұрыс емес дейді аязда етті көбірек жеу керек алайда режим бұзылса біттекен екен ғой әріптесім айтсын Қыз келе салысымен адам ағзасы үнемі тамақ жеуді аңсап тұратын рас әсіресе құнарлы ыстық тағамдарға деген тәбетіміз тым жоғарылайды себебі суық күндері ішкен асымыз тез қорытылады күн түн демей тоңазытқышты жағалап жүретініміз де сондықтан ал осының салдарынан көпшілігі артық салмақ пен ұйқысыздыққа душар болады күндіз тәбеттің жоғалып дәл ұйықтар алдында немесе түнде оянғанда тамақ жеу өте қауіпті дейді мамандар бұл ас қорыту жүйесін бұзып қана қоймай денсаулығыңызға едәуір зиян келтіреді түнгі тамақтанудың зияны ол біздің организмге өте қатты әсер етеді осыған байланысты организмдерде рефлюксный деген аурулары пайда болады гастрит антоцидный осылар аурулар ағзамызға өте жаман және де күрделі ауруларды туғыздырады түнгі ас синдромына шалықпас үшін күндіз дұрыс тамақтану қажет әсіресе қыста жылы жерде көп уақыт өткізбей керісінше күн сәулесіне шығу керек сондай ақ құрамында д с дәрумені бар тағамдарды жиі жеу маңызды тағам адамның өсіп өнуіне ерекше орын алады өсіп өруде байқуатты болуда тамақ маңызды болса ол әртүрлі болу кере оның ішінде өнімдері ерекше орын алады қыстың күндеріәқиналған уақыттарда қазақтар үшін мысалы жылқы малы сонымен мамандар қысты күні шама келсе көбірек қазы қартаны кертіп жеп ет өнімдерін тұтынуды ұсынып отыр бұдан бөлек көкөніс пен жеміс жидектерді ұмытпаған жөн дейді мамандар тамақтан бөлек суды көбірек ішуге кеңес береді сондай ақ иммунитетіңізді арттыру үшін қимыл қозғалысқа да мән беріп спортпен шұғылдануды жөн санайды ал бұл кеңестерді тұрғындар қаншалықты ескереді екен оны өздерінен сұрап көрейік тамақ бұйырғанын жейміз ғой арнайы қолданатын тамақтарыңыз жоқ қой иә арнайы жоқ қой біздер қамыр ауқаты қой ет аламыз жіліктеп ауылдан если говорить про еду егер тамақ жөнінде айтар болса мен кей жеміс жидек түрін тұтынамын алма апельсин тағы басқа мен осыған суыққа үйренгенмін сол себепті жиі далаға шығып серуендеп ауырып қалсам тез тұрып кетуге және бір нәрсемен шұғылдануға тырысамын негізі осы астанада ауа райы қыста өте салқын болып тұрады сосын үйге келіп бір ыстық тағамдарды жеп аламын сорпа ішіп аламын ба өзіме андай картошка қуырып ыстық тағам жеп аламын шай ішіп аламын сосын спортпен шұғылданамын негізі қыста күн қысқарып түн ұзаратыны белгілі бұл да ұйқының бұзылуына әкеп соғады ал ұйқы қашқан кезде адам тағамға бас салатыны сөзсіз сол себепті суық күндері ұйқының режимін де реттеу қажет дейді мамандар ақан иғылам айтжан отызбаев еуразия бірінші арнасы